Мустафа Шоқай көшесінде орналасқан үйлердің бірінде ер адамның мәйіті табылды. Оның денесінде анықталған ісік соққылардың белгілеріне қарағанда зорлықпен өлтірілгені айдан анық. Полицияда кісі өлтіру бойынша ақпаратты өлтірілген ер адамның танысы хабарлаған. Ол күні бұрын оларға пышақпен екі бөтелкелес танысының шабуыл жасаған жеткізді. Сол кезде дене жарақаттарды мына ер адам алған. Ал үйдің иесі үйде аман сау отырған. Побежал, меня увезли в 12-ю горбольницу. Он остался дома. Я прихожу, а он лежит уже весь разбитый, все. А вы знаете их там, вот это, друзья его? Ну, видел я их два раза, больше не видел. Ер адам өзін ренжеткен қаскөйлерді тәптіштеп бейнелеп берді. Оның болжам бойынша әлгі таныстар отырыс орнына қайта келіп, ойша алу мақсатында досын соққыға жыққан. Аталмыш дәлелдер аудандық ішкі істер басқармасы қызметкерлерімен тексеруге алынды. Полицияның тергеу бөлімінде кісі өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алматының Түрксіб ауданында ұрлыққа қатысты деген күдікпен сезікті адамдардың бірі ұсталды. Кейінірек анықталғанда бір топ адам өздерінің танысының мүлкіне қол сұқпақ болды. Өзінің арызында жәбірленуші жеткіліксіз ақпарат берген, сондай-ақ күдіктілердің сыртқы белгілеріне байланысты толыққанды сипаттама бере алған жоқ. Алайда қылмыскерлердің табысына айналған жеке заттарын ер адам жақсы біледі екен. Тапа-тал түсте ол өзінің аяқ киімін бейтаныстың аяғында көрген екен. А что у вас взяли тогда? Телефон, деньги забрали, кроссовки. Кроссовки в данный момент на нем находятся. Сейчас обед и кроссовки на нем. Все. Я сейчас обратился в 102 и вот объехала патрульная полиция. Содержим гражданин Алян Виктор Иванович, 72 года рождения, который был в нетрезвом состоянии. На ногах был обувь новых кроссовки, которые потерпевший Федор опознал. Алайда ұсталған күдікті оған тағылып отырған айыптарға келіспей, оларды негізсіз деп санап отыр. Алкогольді есті жарып, ол барынша ақталамын деп әлекке түсті. Они вместе с ним сидели пили. Он меня в 6 утра только разбудил и все. Я ему помогал искать его. А куда кто делся из дома, куда они убежали, я не знаю. Он пришел, как перепуганный, меня толкает, говорит, вставай, вставай, Дима. Где твои пацаны? Я говорю, какие пацаны? Он говорит, меня обчистили. Оқиғаның анық-қанығын анықтау үшін ұсталған күдікті аудандық ішкі істер басқармасына жеткізілді. Сол жерде ол сұрауға алынды. Тергеу амалдары барысында қылмыстың қалған қатысушылары анықталатын болады деп сендірді полицияда. Сейфуллин даңғылында кешкі 9-тар шамасында бір бағытта келе жатқан екі жеңіл көлік ұшыраса алмай қалды. Куәгерлердің айтуларына қарағанда мехпоселок төңірегінде Митсубиси автокөлігінің жүргізушісі басы бозамын деп рөлді егер алмай жарық бағанасына соғылды. Бағананың зақымдалғаны соншалық BMW-нің үстінен құлады. Тек сәттілікке орай автокөліктердің өздерін санамағанда апаттың қатысушылары зардап шеккен жоқ. Полицейлердің алға тартқан болжамдарының біріне сәйкес Митсубиси жүргізушісі мас күйінде рөлге отырған. Сол себеп маневр жасауда шешуші рөл атқарғаны белгілі. Аталмыш дерек қазірден бастап Түрксіб аудандық ішкі істер басқармасының әкімшілік іс тәжірибе бөлімінің қызметкерлерімен анықталуда. Автокөлікке байланысты пікірталас көліктерді жалға беретін компаниялардың бірімен Алматының кейбір тұрғындары арасында туындады. Ұрысқа әлдебір Фархат есімді адаммен жалға алынған, кейіннен сатылымға берілген 4 қымбат бағалы көлік құралы сеп болған. Мына ер адам сенім хатпен көлікті 159 мың ақш долларынан сәл жоғары бағаға сатып алған сатып алушылардың бірі. Я купил у Фархата эту машину. Он выписал на мне доверенность генеральную. Она стояла месяц у меня. Потом он вторую пригнал. Тоже так же оставил. Вот человек знает, вопрос к нему задайте. Каким образом 4 машины дают человеку, если он берет в аренду, допустим, да? Как могут 4 машины на одного человека дать, я вообще не понимаю. Получается, он снимет что, заодно или как? Он берет, получается, у них. Вы подозреваете, что это мошенничество? Я подозреваю 100%, потому что, смотрите, вариант номер 1, я не скрывался. Вариант номер 2, я ездил на это. Вариант номер 3, машины стояли месяц. У меня никто их не искал, никто их не бегал. Я ни от кого не прятался. Я нигде не замешан, никакому. Я, наоборот, чисто отдал деньги. Меня жестко кинули. Сол аралықта фирма өкілі өзінің нұсқасын алға тартады, тіпті ресми құжаттарды да көрсетеді. О, вот он взял 4 машины. На каждую машину есть договор. Каждый день он приезжал, машину продлял. Да? Он сам приезжал лично на этих машинах, да, мы ему делали договора, что он видит. Если вы делали договора, там почему сейчас там угон заявляете, там почему там вы подозреваете? Потому его, что в данное время, да, Фархат неизвестно где находится. Угу. Последняя дата стоит 18 марта.
Он должен был приехать 18 марта. Человек пропал. Мы начали его поиски самостоятельно, без привлечения госорганов. Да? Полицияда тараптардың сілтеген мәліметтер тергеу барысында тиянақты тексерілетін жеткізді. Заңды қараудан кейін болған оқиғаға байланысты тиісті шешім қабылданатын болады. Алдағы уақытта оқиғаның қатысушылары алаяқтыққа кінәлап отырған әлгі Фархат сұрақ жауап қалынады. Алматының Бостандық ауданында өрескел бұзақылық дерегі анықталды. Бір топ жігіт тұрақта тұрған Мазда көлігінің екі бірдей әйнегін сындырып кеткен. Көшеде өтіп бара жатқан азаматтар бұзықтық жайында полицияға хабар берді. Со слов очевидцев, нами был задержан трое неизвестных парней по подозрению, который очевидец указал на месте. Күдіктілер мас болған десе де оқиғаны бағалауға және сақтану қауіпсіздігін танытуға естері болған көрінеді. Задержанный в нетрезвом состоянии поясняет, что не имеет к ним, к этому автомашину отношения. Сендерен не үшін салындар? Ишенге үшін, біз просто көшеде пиво ішіп, сол шықтан. Заңға қайшы әрекет Бостандық аудандық ішкі істер басқармасы жанындағы полиция бөлімінің жедел тергеу тобымен тіркелді. Істің алдағы мән-жайы бастапқы анықтау шараларынан кейін мәлім болмақ. Шамамен кешкі онда Іле-Күре жолында Алтай ықшам ауданының солтүстік жақ бетінде ірі жол көлік оқиғасы болды. Нәтижесінде зардап шеккендер тіркелмеген. Мәлім болғандай Toyota Prado мен Audi маркалы автокөліктер басты жолмен оңтүстік бағытқа қарай келе жатқан. Бір уақытта кенеттен Toyota-ның жүргізушісі бұрылыс жасамақ болыпты. Алайда сол мезетте ізінен келе жатқан Audi жылдам әрекет ете алмай соқтығыс жасады. Салдарынан Toyota Prado автокөлігі жол бөлігінен шығып жыраға ұшып кеткен. Аталмыш жол көлік апатына байланысты барлық анықтау шараларын өздеріне қабылдаған әкімшілік полициясы басқармасы қызметкерлерінің берген мәліметтері бойынша, екі жүргізуші де спирттік мас аюдан сау болған. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 146 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 78-і ізі суымай ашылды. Атап айтқанда, бір зорлау, бір қарақшылық шабуыл, 2 тонау, 88 өзгенің мүлкін ұрлау, 26 бұзақылық. Қала бойынша 8 жол көлік оқиғасы тіркелді, 13 адам жарақаттанды.